сәлем достар, бүгін бізде тағы да нұсқатылдау 35 сұрақтық тестті шығарамыз. Бұл екінші бөлім. Тест талдауды бастамас бұрын сіздерге мен осында 2 күндік интенсив дайын болған толық математика курсын, менде жалпы 21 сабақтан тұратын толық математикалық курс бар, бірақ ол 2 айға арналған бағдарлама. Мен барлығын осылай бір сабаққа жинап 2 күндік интенсив жасап қойдым. Мұнда 211 слайд бар. Теңдеулердің барлық түрі, теңсіздіктердің барлық түрі, планиметрия, тригонометрия бар, периметрия, вектор, прогрессия сияқты барлық тақырыптар қамтылған. Осы 2 күндік интенсивті сіздер бар жоғы 6900 теңге аласыздар. Толық ақпарат үшін менің астында көрсетілген номермен жазсаңыздар болады. Енді кеттік нұсқа талдаймыз. Бірінші сұрақ. Есептеңіз дейді, иә? Так, мында 2-нің, мынау түбірасты 3 дегеніміз, бұл 2-нің 3-тен 1 дәрежесі болады. 3-тен 1 дәрежесі. Мен мынаны сыртын жақшыға алып, өткен мына каждыйына көбейтілу керек 2-нің 3-тен 1 дәрежесі. 3-тен 1-ді 6-ға көбейтсек, ол 2 болады. Ал мында просто 3-тен 1 лог 2 27. На 3-тен 1 дәреже 27-нің төбесіне дәреже болып барады. Сонда бұл болады 2-нің 2 дәрежесі минус лог 2. 27-нің 3-тен 1 деген сөз түбірастында 27 3 дәрежелі. Қандай санның 3 дәрежесі 27? Яғни 3-тің, иә? Демек 3 деп жазсам болады. Сонда бұл 2-нің 2 дәрежесі бөлінген 2-нің лог 2 де 3 десек болады. Үстінде 4, ал астында 3 болады. Логарифмнің негізгі тепе-теңдігі деп аталады. Астында негізі де, мына жердегі негізі де бірдей болса, онда сразу мына санды жаза салсақ болады 3. Мында жауап 1 бүтін 3-тен 1 болады. 3-тен 4, оны жайып аралассақ айналдырсақ 1 бүтін 3-тен 1 болады. Келесі көрсетілген теңдеудің түбірі. Теңдеу түбірі деген x-тің мәні, иә? Мына жерде ақшаны ашамыз. X минус 2021 минус 2020X минус 2020 плюс 2021 тең 2020. 21 мен минус 2021 кетеді. X-тар барсындар бір-біріне азайтақ. 2021 X-тан 2020 X-ті азайтсақ, просто X қалады. Мына 2020-ны теңдеудің екінші жағына плюс қылып өткіземіз. Мұнда 4040 болады. X тең 4040-қа. Жауап С жауабы болады. Келесі үшінші есеп. Теңдеулер жүйесін шешуіміз керек, иә? Мынаны реттілеп дұрыстап жазайын. Так, 9Y минус 13X тең 1. Так, Y қосу X тең 5. Просто Y-тің астына Y жаздым, өзіме оңай болу үшін. Енді мен былай жасаймын, астындағы теңдеудің барлығын 9-ға көбейтеміз. Сонда үстіндегісімен бірдей болады. Мынаны 9-ға көбейтсек 45 болады. Енді үстіндегі теңдеуден астындағысын азайтамын. Түбімен 9Y жойылып кету үшін. Так, мынадан азайтсам 0 болады. Минус 13-тен азайтамын 9-ды. Минус 13, минус 9, минус 22X. 1 минус 45, минус 44-ті береді. Демек X тең болады 2-ге. X-тің орнына 2-ні қойсам, Y сонда 3-ке тең. Сонда мына жауап болады. Мына бірінші X-тің мәні, екінші Y-тің мәні болады всегда. Келесі. Сенбілікте 3 сынып бар. Олар 24 ағаш көшеттерін отырғызу қажет. 11 А сыныбында 32 оқушы, 11 Ә сыныбында 28 оқушы, 11 Б сыныбында 36 оқушы бар. Міне. А сыныбында 32, Ә сыныбында 28, Б сыныбында 36 оқушы бар. Көшеттерді әр сыныпқа оқушылардың санына пропорционал дегені үшін мен сразу X жаза салдым. Мында бөліп берді. Енді қараңыздар, үшеуін қосамыз, сол кезде барлығы бірігіп 24 ағаш отырғызған ғой. Үшеуін қоссам 96 болады. Яғни 96X тең болады 24-ке.
x-тен болады, сонда 4-тен 1-ге. Енді x-тің орындарын мен жеке 4-тен 1-ді қоям. Сонда 4-тен 1-ді қойсам, 32-ін 4-тен 1-ге көтсек, жауап 8. Яғни а сыныбы 8 ағаш отырғызған. А мынау 7 болады, мынау 9 болады. Бізге б сыныбыныкі керек, жауап 9. Мына x-ті пропорционал деген үшін қойдым. Қатынасқа байланысты есеп қой, былай жалғаны. Кеттік. Осының қосындысын тап дейді, е, тізбектің. Шексіз кетіп жатқан тізбек, қарап отырсақ, 2 есе азайып жатыр. Бұл бізде шексіз кемелі геометриялық прогрессия. Мен оны сол интенсивте айтамын тоже. Кемелі геометриялық прогрессия, бір формуланы білсеңдер жеткілікті. Қосындысын табу үшін. Бір бізде бірінші тұрған мүше ол 2-ден 1. 1 минус q дегеніміз қатар тұрған мына екінші санның бірінші санға қатынасы. 2 бізде 4-тен 1, 1 бізде 2-тен 1. Жауабы 1 бөлінген 2. 2-тен 1. 2-тен ортақ бөлім берсеңіз, 2-тен бұл, 2-тен 1-ді сетсен 1. 2-тен 1-ді 2-тен 1-ге бөлем, жауап 1. Демек, мұна шексіз сан тізбегінің қосындысы жауабы 1 болады екен. Яғни, е жауабын таңдаймыз. 6-шы теңсіздікті шешіңіз дейді. 3 санның теңдеуін екінші жағына жіберсек, 3 минус 3 0 болып қалады. Былайша алғанда бұл мынандай нәрсе. X минус 0-дың квадраты кішкене тең 0. 0 жоқ қой, просто осылай ойша қарасақ болады. Енді координатадан 0 нүктесін белгілеймін, бояймын, потому что астында теңі бар. Плюс. И мынаның ішіне минус қоямын, мынаған плюс. Негізі чередовать етілетін плюс, минус деп та. А мына жерде квадрат тұрған себепті екі жағындағы да таңбалары бірдей болады. А именно өзіне минус қойып кеттім. Бұл мына жер боялып тұрғаннан кейін осы ответті ғана аласыздар. Если сіздерге теріс жақ керек болса. Мысалы, как раз бізде 0-дан кіші жағы керек. Мына жағында үлкен, мына жағында үлкен. 0-дан кіші тек қана өзі, 0-дың өзі. Сондықтан жауап, міне, тек қана 0 деген жауапты аламыз. Негізі теңсіздіктерде аралықтар болады, всегда мысалы. 0-дан 1-ге дейін, 0-дан плюс 2-ге дейін деген сияқты. А мына жағдайда тек қана 0-дыңыз. Если сіздердің теңсіздіктеріңіз керісінше былай тұратын болса, мысалы, осылай тұратын болса, онда былай болады. Плюс, мына жағда плюс. Барлық аралықты не істейміз? Аламыз. 0-ға тең болған жағдайды да алып кете береміз. Неге? Потому что 0-ға тең кезінде бізде мына теңі бар ғой. Түсінікті ма? Сол үшін 0-ді де алып кетеміз. Ал егер мында мынандай ашық болатын болса, например, еще үлкен, онда боямаймыз. 0 плюс, мынанікі минус, мынанікі плюс болады. Бізге тек қана 0-дан үлкен жақтары керек. Ол мына жақ и мына жақ. Ответ сонда мына жерде минус шексіздіктен 0-ға дейін жай жақша, 0-дан плюс шексіздікке дейін. То есть бәрін аламыз, тек 0-ді тастап кетеміз мына жақты. А мында 0-ді де алып кете береміз. Минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін. Потому что 0-ға тең болса да болады, потому что астында тең бар. А мына жағдайда тек 0 болады. 0-ға тең болған кезде болады ғой, тең бар, потому что астында. А басқа кішкентай болатын жері жоқ. Келесі есеп өрнекті ықшамдаңыз. Жай ғана жақшаны ашып шығамыз. 7m квадрат плюс 4mn плюс n квадрат. Так, мынаны алды минустар, значит, бүкіл таңба керісінше ашылады. Плюс mn минус n квадрат. Міне, 7m квадраттан 2m квадрат, 5m квадрат. 4mn-ге mn-ді қоссақ, 1mn ғой анау. 5mn болады. N квадрат пен минус n квадрат бірін-бірі ғой жүріп. Жауап С болады сонда. Келесі. Теңдеулер жүйесін шешіңіз. Мынаны дұрыстап жазайын. X мына жаққа плюс болып барады. Y. 9 мында минус болып келеді. 2 минус 9 бізге минус 7-ні береді. Астында былай жазып тұр. Мына екі теңдеуді қосып жіберсем, X-қа X қосылады, 2X болады. Ал минус y плюс y бірін-бірі жой жібереді, иә? Екі таңбасы екі түрлі ғой. Минус 7-ге 5-ті қоссақ, минус 2 болады. X тең болады, минус 1. X минус 1 болатын болса, y-іміз 6 болу керек. Дұрыс па? Сол кезде 5 шығады. Минус 1-де 6 деген жауапты белгілейміз. Келесі.
Y x-тан 2, y 0, x-тен 1, x-тен y сызықтарымен шектелген фигураның ауданын табыңыз. Но гипербола деп аталады вроде. Я? Ой. Гипербола деп аталады. Қазір. А, вот. Гиперболаның несі графигі примерно мынадай болады. Шексі жақындай. Мына жақта да болады графигіңіз. Бірақ бізге мына жақта графигі керек. Y-тен 0 дегеніміз ол мына сызық. Я? X-тен 1 дегеніміз X 1-ге тең болған кездегі сызықты айтатыны. Е деген сан, ол тұрақты сан ғой, 2,7, бір нәрсе бір нәрсе дегенге тең. Ол примерно мына жақта деп алайық. Міне. Сонда мына міне осымен шектелген фигура ол мынау. Осы фигураның ауданын табу керек. Ол үшін маған интеграл тапсақ болады. Просто мына x-тан 2 дегеннің интегралы 1 менен е-нің арасында. Осыны тапсақ жеткілікті. Dx 1 бөлін 2 тұра берсін. Dx 1 бөлінген x-тің интегралы бізде ln модулі x-ға тең. Соны 1 мен е-нің арасында анықталған интеграл жасаймыз. Ln. Бірінші x-қа үстіндегіні береміз. Е. Азайту 2 ln. Потом астындағын береміз 1. Ln-нің өзі ол лог е. Е. Білеміз ба? Лог е да е ол 1-ге тең болады. Демек, мұнда тек қана 2 қалады. Ал ln 1 ол 0-ға тең өзі. Демек, бұл тек 2 болады жауабы. Д болады. Келесі. Абы ол шеңбердің диаметрі. Осындай нүктелер, координаталар берілген. Бізге шеңбер центрінің координатасын табу керек. Міне. Бір де минус 5. Біріншісі x-тің мәні ол мынау x, мынау y. Бір де минус 5 примерно мына жақта деп алайық. Мынау а нүктесі. Ал v дегеніміз мынау 1, минус 5 деген. 3 де 1. Мынау мысалы 2, мынау 3. Мына жеріміз 1. Мына 3. 3-те 1 ол мына нүкте V. Екеуін қосам, бұл бізде диаметр. Шеңбердің диаметрі деген мынандай сызығы. Через центр өтетін. Қордағы былайша айтқанда. Ал енді маған центрі деген сөз осы екі түзудің дәл ортасы керек қой. Ол 1 мен 3-тің ортасы бізде не болады? 2 болады. А мында 1 мен минус 5-тің ортасы 1 мен минус 5-тің арасы 6 ғой. Дәл ортасы 3 қашықтықта болу керек. Минус 5-тің 3 қашықтықта жатқан ол минус 2. Демек координатасы 2 да минус 2 деген нүктеде центр жатады. Келесі. Өрнекті ұқшамдаңыз дейді. Мынау келтіру формуласын сай. Келтіру формуласында ішінде пи, пи бөлі 2, 3 пи бөлі 2, 2 пилар тұруы мүмкін. Пи болу мүмкін, пи бөлінген 2, 3 пи бөлінген 2, и 2 пи болу мүмкін. Маған синустық керек. Синустың таңбалары бірінші, екінші ретте плюс, мына жерлерге немесе. Біліп алыңыздар, қайсы функция болса да, қайсы синус болсын, косинус, котайн, санинус болса да, пи мен 2 пи да өзгермейді. Синус па, синус күйінде қалады. А пи бөлінген 2 мен 3 пи бөлінген 2 тұрса, онда ол қарама қарсына синус болса косинусқа, косинус болса синусқа өзгереді. Мысалы, мына жағдайда синус пи минус альфа, синус альфа болып қалады. Е, өзгермейді. Ал таңбасына келетін болсақ, пи деген ол мына жерде ғой, 180 градус. Одан альфаны азайтсақ, ол осы екінші ширек кетеді. Бұл жерде синус оң болғандықтан, оң таңбасы сақталып қала береді. Сыртында квадраты бар. Плюс, а мынау синус 3 пи бөлінген альфа, минус альфа, е? 3 пи бөлі 2 болса, ол қарама қарсысына өтеді. Сонда ол косинус альфа болады. А онда таңбасы қандай? 3 пи бөлі 2 деген мына жеріне 270 градус. Одан альфаны азайтсақ, мына жерге түседі. Бұл жерде синус қандай? Минус, е? Демек алдына минус алады мен. Ой, то есть квадрат тұрмын. Синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа плюс. Квадрат болғаннан кейін теріс таңба керек емес. Мынаның екеуінің қосындысы 1-ге тең екенін білеміз, иә, формула бойынша. Пирамиданың табаны қабырғасы 10 сантиметр болатын шаршы. Астында 10 сантиметр болатын шаршы жатыр. Бүйір құры деген мына жер 13-ке тең. Асты 10.
апофема деген мынау с каны айтып отыр. Мына мына сызық бар ғой, с ка деген сызық. Осыны апофема деп айтады. Соны табу керек, короче, бізге. Оны табу үшін не істейміз біз? Оны табу үшін бізге мында биіктік керек. Иә? Мына жерде биіктік болу керек. Яғни мына жерде биіктік керек. H биіктік. Оны табу үшін бірінші мен мына бүйір S ортасы мысалы ол ненің ортасы болады ғой. Астында шаршы жатса, қараңыздар. Мынау астында шаршы, мына жері 10, мына жері 10. Диагональ табу үшін не істеймін? 10-ның квадратына 10-ның квадратын қосам. 100-ге 100 200, түбірасын алсам, түбірасында 200, одан 10 түбірасты 2 шығады. Мынаның ұзындығы 10 түбірасты 2 екен. Енді қараңыздар, мына мен биіктік табу үшін бірінші мына С мен қосайын. Міне мындай үш бұрыш шығады сонда. Төбесі S, мына жері С, мына жері O болсын центрі. Мына жері 13, мына жері 13. Асты бізде мына диагональдің жартысы. 10 түбірасты 2-нің жартысы, ол 5 түбірастында 2. Ал мынау H. Енді қараңыздар, Пифагор бойынша H-тың квадраты, квадраты, ол мынаның 13-тің квадраты, 169-дан азайтамын. Мынаның квадраты 25 көбейту 2, 50 болады. Демек, H тең болады 119 түбірастында. Биіктігі сондай болады. Ал енді маған керегі SK ғой. Енді SK арқылы үш бұрыш жүргізсем былай. S, мынау K, мынау O. Так, мынау бізде таптым жаңа. Түбірастында 119 бол. Енді қараңыздар, OK дегеніміз, ол мына бір жер. Мына жер. Ол не? 10-ның жартысы, ол былай қарапсам, мынау 10, а мынау 5, значит. Мынау 5. Маған мына жерді табу керек біз. X-тің квадраты бізде екі катеттің квадраттарының қосындысына тең. Мынаның квадраты 119, 5-тің квадраты 25. 144 болады. Сонда X тең болады 144 ол 12-нің квадраты. Демек SK-мыз, апофемамыз 12-ге тең. Жауап А болады. Келесі. Геометриялық прогрессияда V1 8-ге, Q 0,15-ге тең екені белгілі. Алғашқы 5 мүшесінің қосындысын тап дейді. Геометриялық прогрессияның формуласы бар, иә? V1 1 минус QN 1 минус Q. V1 дегеніміз 8, 1 минус Q-ымыз беріліп тұр 0,15-тің 5 дәрежесі. Мынау 1 минус 0,15. Так, 8 1 минус 0,15 дегеніміз 2-ден 1 ғой, иә? 10-15 ол 2-ден 1. 1 бөлінген 2. 2-нің 5 дәрежесі бізде 32-ге тең. Ал астында 1-ден 2-ден 1-ді азайтсақ, 2-ден 1-дің өзі шығады. 2 үстіне көбейтіліп кетеді. Мынау 16 1 минус 32-ден 1 қалады. Бірақшаны ашайын, 16 азайту 2-ден 1 болады. 2-ден 1 деген 0,15, 16-та 0,15 азайтсақ, 15,15 шығады. Да, жауабы дұрыс. Келесі, теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. Қараңыздар, модульмен келеді ғой теңсіздік. Оны көбінде мындай шатасамыз да, тылсу бола ма, бірігу бола ма деп. Соны шатаспас үшін просто былайша қарасаңдар болады. Бүтіп та, x плюс 4. Қалай тұр, солай жазасыңдар бірінші. Одан кейін таңбасын керісінше аударып, мынаны минус қылып жазасыздар. Болды. Осы екеуін шығарып аламыз бірінші. Так, 4-ында барса минус 3 болады. 4-ында барса минус 5 болады. Координатаға салайық. Мына жерде минус 3-тен кішкентай. Ой, минус 3-тен кішкентай. Минус 5 примерно мына жақта ғой. Минус 5-тен үлкен. Минус 3-тен кішкентай. Екеуін қиылысады екен. Қиылысса, онда қиылысқан жерді аламыз. Демек екеуінің арасы. Минус 5 пен минус 3-тің арасы екен. Енді келесі теңсіздікті шығарайық. Ол қалай? Плюс 5х плюс 2
на екіні минус бірге көшіреміз, минус екі. X квадрат плюс 5x минус екі мына жағына өтсе, плюс 4 кішіне тең ме? Мынаны жүктеуге болады. Вектпен немесе дискриминанттап x бір x екіні тапсаңыздар болады. Так, x плюс 4, x плюс 1 кішіне тең ме? Демек, бір ответі минус 4 и минус 1, керісінше аламыз ба? Бояймыз, потому что астында тең бар, минус 4, но минус 1. Плюс, минус, плюс. Бізге кішкентай аралық керек. 0-ден кіші, потому что... Демек, ответ минус 4 пен минус 1-дің арасы. Еще мынау бар ғой бізде. Оны қиылыстырамыз, потому что мынау қиылысудың белгісі. Бірігудің белгісі деген, мынандай болып тұрады. Тік. Минус 5 ол мына жақта. Минус 3 мына екеуінің арасында. Вот екеуінің арасы. Қиылыстырсақ, минус 4 пен минус 3-тің арасы екеуінде де бар. Демек, жауап, мына жауапты белгілейміз. Тік жақшасы бар жауапты белгілейміз. Өйткені 4 ол боялған, а мынау ашық болу керек. Келесі есеп, қарапайым есепе, x-тарды бір жаққа жинайық, мынау 1, 0, 25 қосылады. 1 бүтін 25 x, кішіне тең. 5 бүтін 125-тен 3 бүтінді азайтамыз, мында деген 2 болады. 1 бүтін 125-теміз, 125-теміз. 5 бөлінген 4, яғни x тең болады. 8 бөлінген 5. Координаты сызса. Бояймыз. 8-ден 5-ден. X кішкентай дейді. А бізге не табу керек? Ең үлкен бүтін түбірі. 8 бөлінген 5 дегеніміз 1 бүтін 5-ден 3. 1 бүтін 10-дан 6 деген сөз қой. Ашылғанды. Оған дейінгі ең үлкен бүтін түбір, бүтін сан ол 1. Жауап е болатын. 700 грамм 20% тұз ерітінісіне 800 грамм 35% тұз ерітінісін қосты. Пайда болған қоспаның концентрациясын табыңыз. Міне бірінші, екінші ерітінді и потом қоспа. Бірінші ерітіндінің массасы 700, мынау 800, екеуін қоссақ 1500 шығады. Мынаның проценті 20%. 700-ның 20% қанша болады десе, екеуін көбейтіп 100-ге бөлеміз. Екеуін көбейтсем, 100-ге бөлсем, 140 шығады. Мынаның құрамында 140 грамм тұз бар деген сөз. Ал мынанікі 800-ді 35-ге көбейтіп, 100-ге бөлетін болсақ, 280 грамм тұз бар. Сонда екеуін қосып жіберсек, 420 грамм тұз. Мынаның бойында 420 грамм бар. Енді концентрациясы дегеніміз тұздың проценті ғой. 1500-дің өзі 100% болады, 420 грамм тұз ол x. X-ті тағы үшін, мына қарама-қарс екеуін көбейтіп, мынаған бөлеміз. 420-ні 100-ге көбейтіп, 1500-ге бөлеміз. Нөлдері қысқарады. Так, мына 64 болатын болса, 28 болып сонда. 28% ол а. Келесі 17-ші есеп. Мына өрнектің мәнін сұрап жатып тұрсын. Шатастырса да шарп көрек. Бірінші алымын шаралайық. 3-тің минус 4 дәрежесі дейді. Минус 3-тің минус 4. Минус 3-тің минус 4. Жұп дәреже болғаннан кейін ол минусты жоқтылу жібереп, байтың минуссыз жаза берсен болады. Минус 4 дәреже деген сөз 1 бөлінгенге түсіреді. 1 бөлінген. 1 бөлінген. 3-тің 4 дәрежесі ол бізде 81. Так. Минус, но тақ дәреже болған соң минус шық кетеді. 3-тің 5 дәрежесі дегеніміз 81 көбейту 3-те сөйлеме, оңай болсын. Астында, нота теріс екен, ол теріс таңманы шығар жүреді. Ой, тақ екен, тақ болған соң теріс таңманы шығарады. Еші, наны дөңкелеміз екен, екіні үстіне 3-ті астына, потому что теріс дәреже тұрғандықтан. Екінің көбі бізде 8, үстіне жазылады. Екінің көбі бізде 8, ол үстіне жазылады. Астына 3-тің көбі ол 27 жазылады.
Так, мында минус и 4 болады, я. Өткені минус жөліп кетеп, так как жып тарежи. Именно екен орын астырам, сонда 2 үстіне 2-нің квадраты 4, 1-ді жазбай қысында. Дальше шығарайық. Ортақ бөлім 81 көбейту 3-тен берем. Наған 3-тен, наған 1-ден. 3-тен 1-ді азайтсап, 2 шығар. Так, мында минус алына шығып кетеді. 2-у минус минус болғанын қосылады. Ортақ бөлім 27-тен берем. Мында 27-ден. 27-ні 4-ке көбейтсек, 108. 8-ге қосылады, 116 болады. 27 мен 81 қысқарады, мұнда 3 болады. Сонда минус талына шығарып жіберсек болады. Так, не қалады мұнда? Үстінде 2, астында 9, астына түсіп кетеді. 9 көбейтілген 116. Мынау менен мынау қысқарады 58-ге. Сонда 1 бөлінген 522 минус. Бірақ мынаның сыртында минус 1 дәреже бар. Минус 1 дәреже бар. Ол мынаны минус 522 мына екеуін орнына ауыстырып төңкереді. Сонда жауабы В жауабы дұрыс деген сөз. Келесі. Х квадрат минус 4х плюс а тең 0 теңдеуінің түбірлерінің квадраттарының қосындысының мәні 16-ға тең. Аның мәнін табуымыз керек. Бірінші түбірлерін табу үшін біз оның кәдімгі квадрат теңдеу болған кезде оны дискриминантын табатын едік, иә? Соны тауып көрейік. 16 азайту 4а. Дискриминанты осы. Енді x бір 2-ні тауып көрейік. Минус 4 болса плюс 4, плюс минус. Дискриминант түбір астында. Минус 4а. Бөлінген 2. На дискриминанттан 4-ті шығарып жіберуге болады. Жақшаның сыртынан 4-ті шығарсақ, ол 2 болып шығады. Қараңыздар. Плюс минус 2 түбір астында 4 минус а болады. Мынаны да мынаны да мына 2-ге бөліп жіберсек болады. 4-ті 2-ге бөлсем 2 плюс минус 4 минус а. Не 2 түбірі біреуі плюспен, біреуі минуспен. Енді осының квадраттарын қоссақ, то есть 2 плюс түбір астында 4 минус а-ның квадратына 2 минус 4 минус а-ның квадратын қоссақ, неше шығу керек? 16 шығу керек. Ашамыз 2-нің квадраты 4, плюс 2 еселенген, 2 көбейту 2, 4, 4 минус а, плюс мынаның квадраты түбірден жойылады просто. И 2-нің квадраты 4, минус 2 еселенген, 2 көбейтінсі, 4, 4 минус а болады. Плюс мынау түбірден шығады. Тең 16. Мынау менен мынау қысқарады. Мынау алды плюс, мынау алды минус. Қарап тұрсақ 4-4 бар. Қосындысы 16, минус 2а, тең 16 болады. 16 теңдеудің екінші жағына барса, азайтылып кетеді. Минус 2а, тең 0. Демек а тең 0 деген жауап болады. С жауабы дұрыс болады. Келесі. Теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. На жерде x теңсіздікке шарт қойымыз керек алдымен. X плюс 1 үлкен 0-ден. Өткен логарифм астында тұрған нәрсе міндетті түрде 0-ден үлкен болу керек. Көре ма? Одан кейін қарап тұрсаңыздар, мынау логарифм 4, а мынау логарифм 2. Сондықтан мына логарифм 4 дегенді логарифм 2 қылуымыз керек. Мұны қалай қыламыз? Қараңыздар, логарифм 4 деген ол 2-нің 2 дәрежесі, дұрыс па? X плюс 7. Негізінде тұрған дәреже, оның алдына 1 бөлінген болып түсіп, 1 бөлінген 2. Лог 2, x плюс 7. Алдында тұрған санды мынаның дәрежесіне көтеруге болады. Сонда лог 2, түбір астында x плюс 7 деп жасауға болады. 2-ден 1 дәреже деген ол, түбір астында x плюс 7 ол. Енді осыны дәл шығарамыз. Қараңыздар. Мынау қалай болды сонда? Лог 2, x плюс 1. Ішіне тең. Лог 2 түбір астында x плюс 7. Енді просто 2 жағында да лог 2 бар, оны алып тастаймыз. Сонда бұл осында x плюс 1 кішінейте x плюс 7. Иррационал теңсіздіктің дәл осындай түрін біз былай шығаратын едік. Оны біз интенсив курста айттық.
әрине бұл именно иррационал теңсіздіктің дәл осындай екі түрі бар. Біреу когда түбірасты үлкен болып тұрады, біреу кіші болып тұрады. Үлкен болып тұрған жағдайда обязательно былай шығарамыз. Түбірасында тұрған нәрсені үлкен етең 0 дейм. Потом екінші жағында тұрған нәрсені кіші 0 дейм. Бұл екеуі бір жүйе бар. Екінші жүйе. Екінші жағында тұрған нәрсені үлкен етең 0 дейм да, екеуін квадраттап жіберем. Мынаның квадраты. И осы екеуінің бірігуін аламыз. Дальше қарайық. X үлкен етен минус 7-ден. X кішкентай минус 1-ден. На жерде X үлкен етен минус 1-ден. Амында квадратты ашамыз. X квадрат плюс 2X плюс 1. Кішін етен X плюс 7. Келесады. Келесады. Окей, бірігет. На жерде қалай болады. X квадрат плюс X бір қарай келсе. Минус 6. Кішін етен 0. Нан жақшаға жүктеуге болады, е? X плюс 3, X минус 2, кішін етең 0. Енді координата сәп, на екеуіне бір координата сысамыз. Так, минус 7, мұнда. Минус 7-ден X үлкен дейді. Минус 1-ден шықпыламын, минус 1-ден кішкентай. Екеуін қиылысы ол менен мына жер. Минус 7-мен 1-ден ағас, минус 1-ден ағас. Екіншісі, минус 1-ден ол міне боялған. Одан үлкен дейді. Ал минус 3 дегеніміз ол, мына жақтағы. Тоже боялған. Минус 3. Және 2 деген мына жерде. Плюс, минус, плюс. Бізге кішкентайлар керек. То есть мына екеуін арасы керек. Екеуін қиылыстырамыз. 1-мен 2. Екеуін бірігуін аламыз. Е? Минус 7-тен минус 1-ге дейін, 1-ден 2-ге дейін. Бірігуін аламыз деген сөз. Мынаны да аламыз, мынаны да аламыз. Екеуін біріктіріп жіберсек. Бір ответ шығады ғой, минус 7-ден 2-ге дейін. Аха. Бірақ бұл ответтің өзін біз мынаумен қиылыстыруымыз керек. Мынау шарттар ғой, анықталуы бізде. Бұл не дейді? X үлкен минус 1-ден, X үлкен минус 7-ден дейді. Яғни, былай, қайда? Минус 1. Минус 1-ден де үлкен болу керек, минус 7-ден де үлкен болу керек. А біздің жауабымыз қандай болды? Минус 7 и 2 болды. Осы екеуі арасы болды. Үшеуін де қиылыстырамыз. Үшеуі де бар аралық. Мынау минус 1 мен 2-нің арасы. Жай жақша минус 1 мен 2-нің арасы. Мынау негізі біздің бірінші теңсіздігіміздің ответі осы. Енді біз екінші теңсіздікті шығаруымыз керек. Так, екінші теңсіздігіміз логарифм 2 де 5. X квадрат. Мынау кішкене анаған қарағанда сәл нормальный балл, е? Олар жерде қайда шықсын? Қараңыздар, логарифм 5. Нан сразу x квадрат минус 4. Жүрешім, е? Үлкен 0-ден деген шарт қоямыз. Сізде логарифм асты тұрған нәрсе үлкен болды. И просто логарифм 2-лерді алып тастасақ болады. Сосын x квадрат минус 4 ол кіші 5-тен, е? Мына былай керісінше жазайын, чтобы x-тар мына жақта болсын. 5-тен. Яғни мынау x минус 2, x плюс 2 деп жіктей аламын үлкен 0-ден. А 5 мында барса 9 болады. Олар сонда былай жіктеледі. X минус 3, x плюс 3, кіші нетен 0-ден. Так, мынау ашық жақшаны минус 2 мен 2-нің арасы плюс, минус, плюс. Біз үлкен жақтарын аламыз. Мына жері и мына жері. 3 пен минус 3-тің арасы. Мынау минус 3 боялған. Мынау 3. Плюс, минус, плюс. Бізге кішкентай жақтарын алу керек. Мына екеуінің арасын аламыз. Қиылыстырсақ, міне, мынау менен мынаның арасы шығады. Дұрыс па? Ал сонда бізде мынандай ответ шығып тұр. А біздің бірінші теңсіздігіміздің ответі мынау еді. Минус 1 мен 2-нің арасы еді. Қараңыздар. Енді осыны қиылыстырып көрейік бір-бірімен. Минус 1 деген ол 2. Минус 1 деген мына жерде жатыр ғой. Минус 1 мына жерде жатыр. Ал 2 бізде боялып тұр. Осы екеуінің арасы. А мынау мен олар не істемейді? Мында жауап міне мынау шығып тұр. И мынау шығып тұр ғой қиылыстырған деп. А мынау мен олар қиылыспайды. Мынау боялып тұр, анау ашық тұр. Өйткені мына жерде тең жоқ па? Демек ол екі теңсіздік бір-бірімен қиылыспайды. Теңсіздіктер бір-бірімен қиылыспаса,
жауап шешімі жоқ болады просто. Сонша шығарған теңсіздігін жауап шешімі жоқ. Түсінікті деп ойлаймын иә. Мынандайды бар ғой, қатты шығара алмай бара жатсаңыздар тексеріп көруге де болады. Мысалы мысалы ноль, мысалы минус үш пен үштің арасында любой бір санды аласың, бір ма бірді, мысалы мында қоюға болмайды, например иә, бірдің квадратын минус төрт алсам кішкентай болып қалады нольдан, ал логарифмда нольдан кіші болуға болмайды. Мысалы мынаның арасында да бір бар болмайды, мынаның арасында да бір бар болмайды, мына жерде бір жоқ. Бірақ мысалы үш бар иә, үшті қойсақ например мына жерде болады, мына жерде болады. Так мына жерде тоғыздың квадраты бес, мына жақта болады екен үш. Үш болады, мына жерде болмайды вроде үш. Мына жақта типа логарифм екі де төрт болады, ал мында үшті қойсақ түбір астында он, түбір астында он ол төрттен кішкентай сан, ал мында үлкен деп тұр. Тексеріп көрсеңіздер де болады. Енді келесі есеп, жиырмасыншы есеп. А және б векторлары берілген және с векторы берілген. Бізге с векторы арқылы с векторын а және б векторлары арқылы жіктеуіміз керек. Жіктеуіміз керек. Бұл есепте оңай есептердің бірі. Қараңыздар, с векторы дегеніміз с векторын мынандай қылып жіктеуіміз керек қой, былай деп иә. А векторының координаттарын а бір а екі деп алайық, б векторынікін б бір б екі деп. Жақшаға ашатын болсақ x а бір, мынанікі игрек б бір, дұрыс па? Игрек б бір. Ал екінші координаттары x а екі, мынанікі игрек б екі. Бізде бірінші координаттары ол нешеге тең? Он тоғызға тең болу керек. А бір мен б бірлер бар ғой бізде, а бір беске тең, то есть бес екс б бір минус үш, минус үш игрек тең болу керек он тоғызға. Мына жерге қойдым қараңыздар, а бірдің орнына бесті қойдым бірінші тұрған, в бірдің орнына минус үшті қойдым. Минус үш болғасын алды минус болып кетті мына жерде. Солардың осы мәні он тоғызға тең, мына жерде бірінші тұрған несіне. Ал екіншісі сегізге тең, а екі төртке тең иә, бізде төрт икс мынанікі ноль, онда жазбай ақ қояйын, сегізге тең. Мынау арқылы біз икстің неге тең екенін біліп аламыз, екіге тең екенін біліп аламыз. Сосын бірінші теңдеуге қоя салсақ болады. Х-қа екіні қойсам он болады, үш игректі азайтсам он тоғыз болу керек иә. Он мына жерге минус болып барады, тоғыз болады, игрек тең болады. Тоғызды минус үшке бөлсек жауабы минус үш. Мына х-іміз екі, то есть мынаның алды екі, ал мынаның алды минус үш болу керек. Міне д жауабы дұрыс. Гранит жиек на контексте. Гранит жиектер көше және көше аралық автокөлік жолдарын, тротуарлар мен көгалдарды бөлу үшін пайдаланылады. Қазіргі күндері гранит жиектердің дайындалатын өлшемдеріне қарай әртүрлі өндірістік атаулары бар. Маркасы ГБ1 деп аталатын гранит жиектің суреті төменде берілген. Өлшемдері ені 20, биіктігі 60, гранит фаскасы 1,5-1,5. Ұзындығын тапсырыс беруші өзі таңдайды. 1 метрінің салмағы 121,15 килограмм. Оларды қозғалыссыз тұру үшін 30 сантиметр тереңдікте жерге көмеді. Мында көрсетілген гранит жиек. Мына жағында не баланған, бір жарымда бір жарым кесіліп алынған. Енді осы сұрақтарға жауап берейік. Ұзындығы 28 сантиметр гранит жиектің табанының ауданы. Табаны мына астыңғы жері иә, мына жері 20 екені белгілі, ұзындығы 28 болса просто екеуін көбейтіп саламыз, 560 болады. Келесі сұрақ, ұзындығы 30 сантиметр болатын гранит жиектің неше жағы бар екенін анықтаңыз. Ұзындығы қандай болса да неше жағы бар екенін қалай анықтаймыз? Қараңыздар, мынау бізге көрініп тұрған мына жағы бірінші жақ, соған қарама қарсы артындағы жағы ол екінші жақ иә, артында. Астындағысы үшінші жақ, бетіндегісі төртінші, бетке қарама қарсы бесінші, төбесі алтыншы, и мына қиылып алынған кішкентай жағы бар ол жетінші жақ болады. Жалпы жеті жағы бар, ұзындығы қандай болса да жеті жағы бар. Ұзындығы 40 сантиметр гранит жиектің көлемін анықтаңыз. Ұзындығы 40 болса, 28 емес, ұзындығы 40 болатын болса оның көлемі қандай болады?
Онда просто как параллелепипед сияқты, мынаны 3-ден көбейте салсақ болады. 20, 40 деп, е? Бірақ, так, 6, 2, 12, 12, 4 көбейте 48. Я дұрыс. 48 мың сантиметр куб. Бірақ біз мына өбесінде кесіліп тастаған жерінде ішіне қосып жіберіпміз ғой. Вот соны азайтып тастауымыз керек. А оның көлемі қандай? Ол мынадай призма ғой, мынадай төбесі бар, үш бұрышта. Соның призма, соны кесіп алып тастаған ғой. Оның көлемін табу үшін мына үш бұрыштың көлемін ауданын табамыз да, соны мына ұзындыққа көбейте салсақ болды. А ұзындық бізде мына жерде, мына жердегі биіктік сияқты болып тұрған, оның ұзындығы ғой. Ол бізде 40 тең. Ана төбесіндегісі тік бұрыш, тік бұрыш. Мынадай. Бір жарым ба? Бір жарым. Бұның ауданын табу үшін осы екеуін көбейтіп, екіге бөлсе жеткілікті. Тік бұрыш пен үш бұрыштың ауданы екі катетін көбейтіп, екіге бөлсеңдер жеткілікті. Енді бұның көлемін табу үшін мен просто ауданын аламын да, биіктікке көбейте саламын. Бір жарым да бір жарым бөлінген екі көбейтілген 40. Так, мына екеуі 220, 2,25 болады қойды. Оны 20-ға көбейтеміз. Дұрыс қой. 22 де 5-ті 2-ге көбейтсек 5 болады қойды. Мына мынадан 45-ті азайтамыз. 5, 5, 9, 7, 47955 47955 не бір жауабы дұрыс. Келесі сұрақ. Ұзындығы 100 сантиметр гранит жиекті дайындау кезінде сызықтық өлшемдері 20-60-100 болатын тік бұрышты параллелепипедтің бір бұрышынан бір жарымда бір жарым етіп тік үш бұрышты призма кесіп алып тастады. Кесіп тасталған тік бұрышты призманың көлемін табыңыз. Жаңа таптық біз, иә? Бірақ біз таптық, когда ол 40 сантиметр болған кезегісін таптық мынаның. Мына бір жарымда бір жарым, оның көлемін табу үшін біз S, H дей саламыз. S бір жарым көбейту бір жарым бөлінген екі. Көбейтілген енді H біздің сөлшеде ол 100 болып тұр, иә? Ұзындығы 100 болып. 2-де 25, 100-ге көтсек 220 бөлінген 2, 112-де 5 бөл. Не жауабы дұрыс. Так, соңғы бөлде. Ұзындығы 240 см жерге гранит жиек жүргізілді. Гранит жиектің көрінбейтін бөлігінің көлемі. Қараңыздар, көрінбейтін бөлігі деп, мына жерде айтылған. Оларды қозғалыссыз тұру үшін 30 см тереңдікте жерге көмет депші. Мынаның астында, астында 30 сантиметр тереңдікте не бар? Тоже осындай, астында параллелепипед сияқты болып тұр. Мына жері 20, мына жері 30, ұзындығы 240 деп. Оның көлемін табу үшін просто осы үш мәнді көбейтеміз. Так, мынау 6 болады, 6-ны 24-ке көбейтсек 144. 144 мың сантиметр куб. 144 мың сантиметр куб болады жауабы. Метр кубқа айналдырса, оны мына жауап дұрыс деп көреміз. 0,144 болады. Метр кубқа айналдырса. Так, келесі есеп, сүттің 8%-мен ірімшік, 6%-мен қаймағы алынады. 300 кг сүттен қанша ірімшік, қанша қаймағы алуға болады? 300 кг-ның 8% деген 300-ді 8-ге көбейтіп 100-ге бөлу. Оның 6% деген 6-ға көбейтіп 100-ге бөлу. Да, біреуі 21, біреуі 18. Келесі, осындай сандар жұбы, теңдеулер жүйесін шешімі болса, онда x0, y0, y0, қосындысында ұсырады. Бір-біріне қосып жіберейік, сонда нандай теңдеу аламыз. Тең 36 деп. Мынау не? X пен Y-тің қосындысының квадраты былайша алғанда. X плюс Y-тің квадраты тең 36. Демек, X плюс Y-тің қосындысы ол 6-ға, немесе X плюс Y-тің қосындысы ол минус 6-ға тең деген сөз. Дұрыс па? Өйткені олардың квадраттарының қосындысы 36 болып тұр. Бір жауабы 6. Бір жауабы 6, бір жауабы минус 6.
Келесі есеп 28-ші есеп. Сыныпта 25 оқушы бар. Оның 5-тен 3 бөлігі, яғни 15 адам спортпен айналысады. Сыныпта оқушылар нешеуі спортпен айналыспайды дейді. 25-тен 15 адам 10 айналыспайды. 29-ші есеп 2 қабырғасы сәйкесінше 15 және 4-ке тең. Ал олардың арасындағы бұрышы 30 градус болатын үш бұрыштың ауданы мәнінің еселігі болатын сандар төмендегі жауаптарын шығарыңыз. Мысалы мынау 4, мынау 15. Екеуінің арасындағы бұрыш 30 градус. Оның ауданы мынандай формула арқылы табамыз. Бөлінген 2 дейін. Осындай формула бар. А бірде 15-ке, мынау 4-ке. Синус 30 градус ол тоже 2-ден 1. 2, 4-тен қысқарады. Жауабы 15. 15-тің еселігі дегеніміз 15 көбейту 1, 15, 15 көбейту 2, 30, 15 көбейту 3, 45, 15 көбейту 4, 60 деген сияқты сандар ғой. Міне 60, 30, 90 деген сандар осы 15-тің есептері болып табылады. Келесі, төмендегі жауаптардың ішінен модулі 3-ке тең болатын комплекс санды табыңыз. Модульді табу үшін біз оның каждый компонентін квадраттаймыз. 2-нің квадраты түбір астында 2 шығады. Мысалы, мына жақта 2000 квадраты, қосу түбір астында 2000 квадраты, қосу 2, түбір астында 6 болады. Мына жерде мысалы 2000 квадратына 5000 квадратын қосамыз. Неше шығады? 49-ға 25. Ол точно 3 шықпайды. Мына жерде мысалы 4-ке қосамыз 5-ті. 9, 9-да неше шығады? 3 шығады. Демек, бұл жауап дұрыс екен. Мына жерде мысалы минус 1-нің квадраты 1. Айдың алдында да 1 тұр, оның да 1. 2 түбір астында. Минус 3-тің квадраты 9, одан 3 шығады. Демек F та дұрыс. Мына жерде 1-нің квадраты 1, 3-тің квадраты 9. Мына жерде 10 түбір астында шығады. Мұнда 9 қосу 16, 25, бұдан 5 шығады. Тек сонда D мен F болады жауабы. Келесі есеп графигі минус 1-де 4 нүктесі арқылы өтетін функция алады. Мынау x-тің мәні, мынау y-тің мәні. То есть x-қа минус 1-ді берсек, y-дің 4 шығу керек. Мысалы, мына жерде минус 1-ді берсем, минус 4 болады. Минус 4-тің квадраты бізде не? Минус 16 болады жалпы. 16, минус 16, минус 11. 4 шықты ма? Шыққан жоқ. Демек бұл дұрыс емес. Так, минус 1-дің квадраты 1. Мына жақта плюс 5 болып кетеді, минус алдына шығады. Минус 4. Мынау 2 болады мүмкін. Мысалы, мына жерде минус 1-ді қойсам, ол минус 4 болады. Минус 4-тің квадраты 16. 16-тың үшке 48, 48-тің 52-ні азайтсақ, минус 4 болады. Мына жерде минус 1-ді қойсам, қосылып кетеді 4 болады. 4-тен 2 шығады. 2-ні 2-ге өтсек 4 шығады. Мына жерде минус 1-ді қойсам, минус 1 плюс 2 1 болады. 1-дің кубы 1. 1-ге 3-ті қоссам 4 болады. Мына жерде минус 1-ді қойсам 4 болады асты. Иә, қосылып кетеді. 4-тен ортақ бөлім беремін. Осынан 5 пен 3 қосылады 8, 2 болады. Минус 1-ді берсем, минус 4, минус 4-тің кубы, минус 64 плюс 7. Бұдан явно 4 шықпайды. Мына жерде 4. Минус 1-ді берсем, минус 0,5. Үстіне 2 көтеріліп кетеді 4-ті. Плюс 8 болады. Сонда тек қана D және E жауаптары дұрыс екен. Келесі. Арифметикалық прогрессия өспелігі. Осындай А1 мен А6-ның қосындысы 19-ға тең, А3 пен А4-тің көбейтінісі 88 болса, арифметикалық прогрессияның бірінші мүшесі мен айырмасы D-ны тап дейді. Мен ашып жазып көрейікші. А6 дегенім ол А1 қосу 5-ті, ол дұрыс па? Тең болады 19-ға. Қараңыз 5-ті деген ол 2-ді мен 3-тінің қосындысы деп жазатын болса, А1 қосу 2-ді, ол бізге А3-ті береді. Ал А1 қосу 3-ті, ол бізге А4-ті береді. Демек, дәл осы нәрсені осылай жазуға болады. Еще оның астында бізге көбейтіндісі берілген. Ол 88-ге тең. Мына жерде А3-ті тауар. Ол бізге 19 азайтылған А4-ке тең. Соны мына А3-тің орнына апарып қоямыз. 19 азайту А4. Көбейту А4 тең 88. Ақшаны ашамыз. 19 А4 азайту
А4 квадраты минус 88 делено. Так, А4 квадраты минус 14 А2 плюс 88 делено. Мына кәдімгі дискриминанттық теңдеу 19-тың квадраты 361 азайтамын 4 көбейтілген 88 так 320-ға 32 352 бұдан 9 шығады. А4-тің 2 мәні шықты 1 және 2 деп алайық. 19 плюс минус 3 шығады мында бөлінген 2. 22-ні 2-ге бөлсек 11 16-ні 2-ге бөлсек 8. Енді мынау бойынша а үшті табуға болады иә. А үш ол 19-дан мынаны азайтқанға тең. Демек а үш 8 болады немесе 11 болады. Бірақ бұл функция қандай? Өспелі. Яғни а4 үлкенірек болу керек. Демек біз мына вариантты қабылдаймыз үстінде тұрған. Онда а4 дегеніміз ол а1 қосылған үшті ғой. Ол 11-ге тең. Ал а3 ол а3 а1 қосылған 2-ді. Ол 8-ге тең. Екеуін бір-бірінен азайтып жіберсек, а1-лер кетіп қалады. 3-тіден 2-ні алсақ d, 11-ден 8 алсақ 3. D-ның мәні 3-ке тең. Мұнда астындағысынан қою арқылы саны d 3-ке болса 6 болады, 8. а1-дің мәні сонда 2-ге тең. Не бірінші мүшесімен айырмасын тап деп тапсырма берілді. D және H мәндерін белгілейміз. Келесі. Мына есепте өрнегінің мәні жататын аралықты тап деп. 36 дегенімді былай жіктеп алайын. 36 ол 4 пен 9-ның көбейтіндісі, немесе 2-нің 2 дәрежесі 3-тің 2 дәрежесі. 9 деген ол 3-тің квадраты. 24 дегеніміз ол 8 бен 3-тің көбейтіндісі, немесе 2-нің 3 дәрежесі 3. Енді осылай жіктейік. Қараңыздар. 36, мына түбірасты 3 деген сөз, 3-тен 1 дәреже деген сөз. Демек, 36-ның орнына мынаны өзім жазған мәндерімді қоямын. Осының 3-тен 1 дәрежесі. 9 деген ол 3-тің квадратының 4-тен 1 дәрежесі. 24 дегеніміз 2-нің 3 дәрежесі 3. Осының 6-тан 1 дәрежесі. Азайтам 3 көбейтілген 2-нің 6-тан 1 дәрежесі. Енді ашайық жақшаларды. Мынаны ашқан кезде дәреже дәрежеге көбейтіледі. 2-ні 3-тен 1 дәрежеге көбейтсек 3-тен 2 болады. Мынауда 3-тің 3-тен 2 дәрежесі болады. Мынау 3-тің 2 мен 4 қысқаратта 2-ден 1 дәрежесі болады. Мынаяқта 2, 3 пен 6 қысқарады 2-нің 2-ден 1 дәрежесі, 3-тің 6-тан 1 дәрежесі болады. Азайтамын 3 көбейтілген 2-нің 6-тан 1. Көбейтіліп тұрған кезде дәреже мен дәреже қосылады. 3-тен 2-ге 2-ден 1-ді қосайық. 2-ден 1-ді қоссақ 6-тан береміз. Так, мына жерге 2-ден, мына жерге 3-тен. Мынау 7 болады сонда иә. 6-тан 7. Астында да бар екен, онда бұл азайтылады, бөлініп тұрса. 6-тан 7-ден 6-тан 1-ді алсақ, 6-дан 6 шығады, яғни 1 шығады. Демек 3-тің 1 дәрежесі өзі шығады. Ал 2-нің дәрежелерін бірінен біріне азайтамыз. 3-тен 2-ден 2-ден 1-ді азайтайық. Ортақ бөлім 6-дан беремін. Мынаған 2-ден, мынаған 3-тен. 4-тен 3-ті алсақ 1. Бұл 2-нің 6-тан 1 дәрежесі шығады. Одан мына азайтамын. 2-нің 6-тан 1. Екеуі қарап тұрсам 1-дей, демек жауап 0. 0 жататын аралықтарды белгілейміз міне. А аралығында жатады. Мына жерде жатпайды, өйткені жай жақша. Мында жатады. Тік жақша болған себепті. Мында да жатады. Екеуінің арасында. Мында 0-ға жетпей қалды иә. Мына жерде жатпайды, мында жатпайды, мында жатпайды. 34-ші есеп. А, Б, С, Д тік төртбұрышының диагональдары О нүктесінде қиылысады. С, А, Д 30 градусқа тең. А, С, міне, А, С деген ол 12. 12 болса, онда А, О, Б үшбұрышы, міне мына үшбұрыштың периметрін тап дейді. Бірінші қараңыздар, мұнда ереже бар. Тікбұрышты үшбұрышта, мысалы 12, ой, 30 градус қой. 30 градусқа қарама-қарсы жатқан катет, гипотенузаның жартысына тең. Гипотенуза бізде 12 ғой, демек мынау 6. С-ді 6-ға тең. С-ді 6 болса, онда мына жерде 6. Ана 30 градус па? А жалпы 90 градус болу керек. Демек мына жеріміз 60. Онда мына жерде солай. 60. Екеуі 60 болса, үшіншісі обязательно 60 болады. Потому что үшеуінің қосындысы 180 болу керек. Бұл қарап тұрсаң, тең қабырғалы үшбұрыш болып кетті. Демек оның үш қабырғасы да бірдей. Үшеуі де 6 болу керек. Үшеуінің қосындысы бізге 18-ді береді. Периметр. Соңғы есеп 35-ші есеп. Тік төртбұрыштың ауданы 25 см квадрат.
тік төртбұрыштың периметрі ең кіші болуы үшін оның қабырғаларының ұзындықтары қандай болу керек? Ауданы 25 болу үшін қабырғаларының ұзындықтарының көбейтіндісі 25 болу керек. Санына екеуін көбейтсек 25 болады. Дұрыс, иә? На екеуін көбейтсек бола ма? Болмайды. На екеуін 25 болады. На екеуін көбейтсек 25 болады. Мында болмайды. На екеуін көбейтсек болады. Мында болмайды. Мында болмайды. Енді қашан олардың периметрі ең кішкентай болады? Периметр деген не, қабырғаның қосындысын екеуі өту керекпіз. На екеуін қоссақ 25. Еще оны екеуі өтеміз. На екеуін қоссақ 10, иә? 10 көбейту керек. Мына екеуін қоссақ 12 де 5 көбейту керек. На екеуін қоссақ 10.25 көбейту керек. Ең кішкентайы мынау. С жауабы дұрыс болады. Осымен 35 сұрақтық тестіміз аяқталды. Тағы да жаңағы 2 күндік интенсив туралы айтып кетейін. Бұл бізде толық математика қамтылған, яғни барлық, мысалы, теңдеулер тақырыбында осы теңдеулердің барлығын айтып жүрген. Тригонометриялық теңдеу де бар, логарифмдік, көрсеткіштік, рационал, теңдеулер жүйесі, модуль, иррационал, квадрат, сызықтық деген сияқты. И дәл осылай теңсіздікте де осылай барлық түрін айтып шығамыз, функцияның да барлық түрін айтып шығамыз. Тригонометрия, прогрессия, туынды, планиметрия, стереометрия, вектор, интеграл бүкіл тақырып қамтылатын болады. Сағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.